Сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз лимон қабығы мен сұлы жармасынан әжімдерді азайтатын маска жасаймыз. Ол үшін бізге бір лимон керек. Лимонды ас содасымен жақсылап шайып аламыз. Лимон қабығын майда үкіштен өткізіңіз. Достар, менің каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар, видеоны достарыңызбен бөлсіңіздер. Лимон қабығында С дәрумені бар. Ол коллагеннің түзілуіне ықпал етеді, теріні тазартады және әжімдерді азайтады. 2 ас қасық кез келген сұлы жармасын қосасыз. 200 мг су құясыз, баяу отта 10 минут қайнатасыз. Сұлы жармасы теріні жұмсақ тазартады және өлі жасушалар мен кірді кетіреді, теріні жарқыратады. Қоспаны бөлме температурасында суытып алыңыз. Маска негізін ыдысқа құямыз. Блендермен езіп, пюре жасаймыз. Бұл маска теріні нәрлендіреді, қан айналымын белсендіреді, тесіктерді тарылтады және әжімдерді азайтады. Маска тегіс шығуы үшін дәке арқылы сүзіп аламыз. Достар, сіздер табиғи маскаларды қаншалықты жиі жасайсыздар? Комментке жаза кетіңіздер. Дайын болған маска қоспасын 2 бөлікке бөлеміз. Қоспаға 1 жұмыртқаның сары уызын қосамыз. Сары уыз теріні нәрлендіретін және оның құрылымын жақсартатын витаминдерге, минералдарға өте бай. Шай қасықтың ұшымен куркума қосамыз. Куркума тері түсін жақсартып, қан айналымын ынталандырады. Масканы бет, мойын, декольте терісіне жағып, оны 15 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен шайыңыз. Екінші рецептке 100 грамм маска негізіне 1 жұмыртқаның сары уызын қосамыз. Жұмыртқаның ақ уызы теріні қатайтуға және әжімдерді кетіруге көмектеседі. 1 ас қасық лимон шырынын қосасыз. Лимон шырыны қара дақтарды ағартып, теріге жылтыр береді. Бізге жүзім тұқымының майы керек. 7-8 тамшы жүзім тұқымының майын қосыңыз. Жүзім тұқымының майы теріні ылғалдандырады, жұмсартады және серпімді етеді. Барлық ингредиенттерді жақсылап араластырасыз. Дайын болған маскаларды 10 күн бойы тоңазытқышта сақтай аласыз. Масканы бет, мойын және декольте терісіне жағып 20 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен шайыңыз. Сізге денсаулық, жастық, сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.